Шымкент қаласында пандемияға байланысты құрылған жедел штабтың кезекті отырысы өтті. Жиында ковидке қарсы іс-қимылдың нәтижелері мен вакцинациялау мәселелері талқыланды. Шымкент қаласы эпидемиологиялық жағдай бойынша қызыл аймаққа өтті. Үш күн бойына қалада ковид инфекциясын жұқтырған азаматтардың саны 100-ден жоғары болып отыр. Осыны негізге алған қала әкімі Мұрат Әйтенов карантиндік шектеулердің орындалуын қатаң бақылауды тапсырды. Сонымен қатар екпе салдыру мәселесінде тұрғындар арасында кеңінен түсіндіру жұмыстарын жүргізуді сала мамандарына міндеттеді. Қазіргі таңда қалада 45 бекетте вакциналау жұмыстары жүргізіліп жатқанын айтқан денсаулық сақтау басқарма басшысының орынбасары коронавирусқа қарсы вакцина салғандардың саны 50%-дан асқанын мәлім етті. Қалада 536 мың адам инфекцияға қарсы екпе салдыру қажет болса, бүгінгі таңда компонентпен 267 595 адам егілді. Бұл вакцинация жоспарының 50%-ын құрайды. Осы көрсеткіш бойынша Шымкент қаласы Қазақстанның басқа өңірлерінің көшбасшысы болып табылады деді. Денсаулық сақтау басқарма басшысының орынбасары бірінші шілдеге 3500 адам екпе егу жоспарланып, нәтижесінде 4373 адамға вакцина салынған. Бүгінде қала әкімдігі жанынан ашылған колл-центр тәулік бойы жұмыс істеуде. Қаладағы бизнес субъектілері үшін ашық жобасы іске енгізілді. Ашық жобасына қосылған бизнес субъектілер саны 676, берілген өтініштер 1182. Бүгінге дейін 139 сары, 56 қызыл статус анықталған. Сондай-ақ жиында мемлекеттік бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес тиісті салаларда жұмысқа рұқсат беруді шектеу бойынша жауапты мемлекеттік органдар тарапынан бақылауды күшейту, халықты вакцинациялау мен неғұрлым кеңінен қамту үшін мотивациялық факторды күшейту бойынша бірқатар ұсыныстар айтылды.